Астана уақыты бойынша сағат 11:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Сочиде Астана форматында серия бойынша 10-шы халықаралық кездесу өтіп жатыр. Басқосуда талқыланатын басты тақырыптардың бірі конституциялық реформа. Келіссөздерге қатысушылар конституциялық комиссия мүшелеріне үміткерлерді беріледі. Бұл ретте серия үкімет мен оппозициясы үміткерлердің тізімін ұсынды. Бұл туралы Ресей президентінің серия бойынша арнайы өкілі Александр Лаврентьев мәлімдеді. Күн тәртібіндегі тағы бір өзекті тақырып тұтқындар мен қақтығыста қаза болғандардың денелерін алмастыру болып отыр. Сонымен қатар серия босқындар еліне қайтару мәселесі де назардан тыс қалмайды. Бұл процесс ерікті түрде өту керектігін бәріміз жақсы түсінеміз. Дегенмен, сириялық босқындардың еліне қайтуына кедергі жасамау қажет. Тағы бір маңызды мәселе оппозиция мен үкімет арасында сенім шараларын нығайту болып отыр. Осы іске үлкен көңіл бөліп жүрміз. Пленарлы мәжіліске дейін бүгін 4 жақты кеңес өтеді. Оған серия шиеленісін реттеудегі 3 кепілгер елдің өкілдерімен бірге Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының серия бойынша арнайы өкілі Стафан де Мистура қатысады. Осыдан кейін оппозициялық келіссөздер жүргізу жоспарланған. АКШ президенті Дональд Трамп Иран басшысы Хасан Руханимен кездесуге дайын. Бұл туралы ол Италия премьер-министрі Джозеппе Контемен Вашингтонда кездесу барысында мәлімдеді. Осыған байланысты Иран президенті Руханидің кеңесшісі Хамид Абуталеби келіссөзді бастау үшін АКШ тарапы 2015 жылғы ядролық келісімді орындау қажет деп ескертті. Сондай-ақ Иран талаптарын құрметтеп, осы елге қатысты өшпенділіктен бас тартуы тиіс екенін айтты. Еске сала кетейік, мамырдың 21 күні АКШ мемлекеті хатшысы Майк Помпео Тегеран өзінің саяси бағытын өзгертпесе жаңа санкциялар салып, қысымды күшейтетінін айтқан. Сөйтіп Иранның ядролық бағдарламасына қатысты жаңа келісім жасау үшін 12 талап қойды. Егер Иран тарапы қаласа, мен кездесуге дайынмын. Жүздесуде тұрған еш нәрсе жоқ. Бірақ олардың қазір келіссөзге қаншалықты дайын екен білмеймін. Дегенмен, Иран қиын уақытты бастан кешіріп жатыр. Ядролық келісімнен бас тартқанымды білесіздер. Менің ойымша, олар кездесу өткізуді ұсынатын болады. АКШ-тың барлау қызметі Солтүстік Кореяның жаңа зымырандар жасап жатқанын анықтады. Бұл туралы The Washington Post газеті хабарлады. Басылымның жазуынша, барлаушылар соңғы бірнеше аптада жер серігі арқылы түсірілген суреттер мен басқа да мәліметтерге сүйеніп отыр. Ал тыңшылардың айтуынша, солтүстік кореялықтар жаңа ракеталарды Пхеньянға жақын жердегі бұған дейін құрлықаралық баллистикалық зымырандар дайындаған өндірістік алаңда құрастыра бастаған. Еске сала кетейік, маусым айының 12-сі күні АКШ президенті Дональд Трамп пен Солтүстік Корея басшысы Ким Чин Ин Сингапурда кездескен болатын. Оның нәтижесінде тараптар бірлескен мәлімдемеге қол қойып, Пхеньян Корея түбегін ядролық қарудан азат аймаққа айналдыруға дайын екенін мәлімдеді. Ал Вашингтон болса, өз тарапынан бұл мемлекетке қауіпсіздік кепілдігін беруге келісті. Македония парламенті Еуропалық одақ пен НАТО-ға кіру жөнінде жалпы ұлттық референдум күнін белгіледі. Ол қыркүйектің 30 күні өтеді. Ел азаматтары мемлекеттің Еуропалық одақ пен НАТО-ға мүше болуына өз көзқарасын білдіруі тиіс. Еске сала кетейік, Македония елдің атын өзгерту туралы Грекиямен келісімге келген еді. Сөйтіп 15 жылдан бері созылып келе жатқан дау-дамайға нүкте қойылды. Себебі ресми Грекия бұл мемлекеттен өзінің бір аймағының атымен шатастырмас үшін ел атауын өзгертуді талап етіп, оның Еуроодақ пен НАТО-ға мүше болуына мүмкіндік бермей келген. Ал Афина мен Скопи арасындағы келісім қос ел азаматтарының наразылығын туғызып, оның соңы шерулермен қақтығыстарға ұласқан. Республикалық жедел құтқару жасағының 9 құтқарушысы мінген Казавия құтқару тікұшағы Қырғызстандағы туристерге жәрдем беру үшін аттанды. Құтқарушылардың қатарында 2 кинологиялық топ бар. Бұл туралы төтенше жағдайлар комитетінің баспасөз қызметі хабарлады. Еске сала кетейік, кеше Бішкек қаласынан 40 шақырымдай жерде Скрябин мұздығы ауданында бір топ саяхатшылар таудан құлаған тастардың астында қалып қойды. Салдарынан 4 Қазақстан азамат жарақат алып, бір адам қаза тапты. Қызылорда қаласында апатты үйлер мәселесі толық шешілген. Бірақ жергілікті биліктің бұл дерегімен облыс орталығындағы Бәкіров көшесі 4-ші үйдің тұрғындары келіспейді. 1960 жылы қаңқасы ағаштан жатақхана ретінде салынған нысанды паналап отырған 12 отбасының мүшелері қаланың қақ ортасында тұрған көппәтерлі үй тұрмыстық талапқа мүлде сай келмейді дейді.
Пуник отбасы мекендейтін шапсарласа салынған шағын үйде жылу кәріз жүйесі мүлдем жоқ. Шатыра шұрық тесік, қабырғалары қақырап, сетінеп тұр. Бұл үй дегенен шырып тұр. Бір есікті жапсаң, бүкіл үйдің есігі терезесі қозғалады. Та жына көршілеріміздің төбесіне балкілер бет түсіп тұршы. Әрғайсымызда 2-3 баладан бір түнде төбемізге түсіп, балдарымыз соның астында қалып болса, бізге кім жауап береді? Мына Титовта құлады бір үй, Аралдан да құлапты, бәрін естіп атырмыз. Әйтеуір жаңалық, телевизор бар, жаңалықтардан көріп естіп атырмыз ғой. Соның несіне бізге де келіп қалама деп. Түнде ұйықтамаймыз, даже уайымдап шығамыз, мына құлап кетеді ма? Қыста, жаз, күзде, көктемде ба? Төбесіне су ағады, асты ызаланып кетеді. Мынау көріп отырсыздар ғой, мынандай лас. Адам демалуға да не жоқ. Ауа жоқ мына жерде. Соны апат жағдай бұл бірінші рет емес, бұл екінші рет осындай апат жағдайға үшінші рет беріп атырмыз. Бірақ ешқандай көмек жоқ. Шешімі жоқ ешқандай. Тұрғындар арызы негізінде төтенше жағдайлардың алдын алу және жою жөніндегі жұмыс топ құрылып, қаладағы бірнеше нысандарды техникалық зерделеуден өткізді. Қызылорда қаласы Бакиров көшесі 4-ші үйдің стройситер жауапкерлігі шектеулі серіктестігімен бірге нөмірі 2-ші сараптама қорытындысын негізге алып, комиссия мүшелері жөндеуге жататындықтан апаттық үйлер тізіміне негіз жоқ деп танып, үй тұрғындарын жаңғырту аясында жөндеу жұмыстарын жүргізу мүмкіндік туралы назарларына жеткізілді. Ремонтқа біз келіспейміз, ремонтқа келмейді де бұл үй. Вообще ремонттан кетіп қалған үй бұл үй. Шіріп тұр, бұл жерде адам тұра алмайды, біз амалымыз жоқ, бұғаннан кейін тұрып жатырмыз. Жалпы 2013-2016 жылдар аралығында облыс орталығы бойынша 34 апаттық үй анықталып, тұрғындары жаңа баспаналарға көшірілген болатын. Аймақ басшылығы сонымен мәселе жойылды деп марқайып отыр, ал Бәкіров 4-ші үйдің тұрғындары лашығымыз ұзаққа жарасын деген тілеуде отыр. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда, Хабар 24. Қостанай облысындағы арқалық қаласын жылумен қамтамасыз ету ел қазынасына қымбатқа түседі. Себебі мазут бағасы басқаларға қарағанда шарықтап тұр. Шағын қаланың жылдық отын қорын жасау үшін республикалық бюджеттен 1 миллиард теңгеден астам дотация бөлінеді. Жергілікті жылу орталығын көмірмен алмастыру мәселесі әлі күнге бір жақты шешілген жоқ. Арқалықтың алдағы қысқа дайындығы туралы тілшіміздің репортажы. Арқалық қаласының жылу орталығы жылына 23 мың тонна мазут жағады екен. Әр тоннасы 64 мың теңге, көмір бағасынан 2 есе қымбат. Қазіргізде 2,5 айға жететін мазут қоры бар. Қалған бөлігі де кесте бойынша жеткізілет деп отыр қала басшылары. Қазандықты көмірге ауыстыру мәселесі де қаралып жатқан көрінеді. Әрине, мазуттың қымбаттығы кәсіпорынның шаруашылық қаржылық жағдайына кері әсерін тигізетіндігі түсінікті жайт. Сондықтан қазандықты көмірге ауыстыру жөнінде шешім қабылданды. Қазір қаланың тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі оның техникалық, экономикалық негіздемелерін дайындап жатыр. 2030 жылға дейін арқалықтың жылу беру жүйесі қайта жабдықталуы тиіс. Жергілікті сала мамандардың негізгі міндеті жылуға кететін шығынды азайту. Осы мақсатта олар бірнеше іс-шараларды қолға алған. Город был рассчитан на 100 тысяч населения. Қаланың жылу жүйесі бастапқыда 100 мың тұрғынға есептелген болатын. Сондықтан құбырлардың диаметрі тым үлкен. Біз өз мүмкіндігімізге қарай күрделі жөндеу жұмыстары барысында құбырлардың бір бөлігін шағындарына ауыстырдық. Аз да болса, бұл да үнем. Сондай-ақ жаңа технологияларды қолдану жоспарда бар. Ол үшін алдымен цифрлық шығын есептегіштерді орнату көзделіп отыр. Мұндай құралдардың екеуі шамамен 35 миллион теңге тұрады. Қазір қаржы көздері іздестіріліп жатыр. Оның артықшылығы сол, температура деңгейі берілетін мазут көлемі алдын ала бағдарламаға енгізіледі. Барлық процесс автоматты түрде реттеліп отырады. Шығынды нөмдеудің тағы бір амалы қосымша турбогенератор орнату. Ол 3 мегаватт электр қуатын өндіреді. Бұл жылу энергетикалық орталығының өз қажеттілігіне толық жетеді. Енді екіншісін орнатып, электр энергиясының артылған бөлігін сыртқа сатуды мақсат тұтып отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Шығыс Қазақстан облысында мемлекеттен қыруар қаражат жұмсалып, қайта жаңғыртылған су қоймалары мен арналары тиімділігін көрсете алмай отыр. Тиісті инфрақұрылымдар күрделі жөндеуден өтіп, ел игілігіне берілсе де 30 мың гектардан астам суармалы жер әлі күнге игерілмей жатыр. Бұл республикадағы ең төмен көрсеткіш. Мәселен, Ұржар ауданындағы егін су қоймасын қалпына келтіру республикалық бюджеттен 1 миллиард 723 миллион теңге жұмсалған. Жоспар бойынша 2700 гектар суармалы жер игерілу керек болса,
бүгінгі күні айналымға тек 440 гектары ғана еніп отыр. Су ресурстары комитетінің өкілдері аймақтағы өзекті мәселелерге арналған жиында тығырықтан шығудың жолдарын қарастырды. Болашақта аудан әкімдіктері мен шаруа қожалықтарының жауапкершіліктерін арттыратын жаңа құқықтық тетіктер енгізу көзделіп отыр. Осы 4 жылдың көлемінде осы шығыс қазақстан облысына почти 20 миллиардқа жуық теңге қаржы жұмсалды. Ал пайдалануға тиісті жердің 14-15%, ары кетсе 20% аспайтын жер пайдаланып, қалған 80% пайдаланмайды. 30 мың гектардан астам жер пайдаланылмай жатқан көрінеді. Біз бірлесе, облыс әкімдігімен бірлесе отырып, келесі жылғы егістік сезонына дейін бұл кемшіліктердің бәрін орнына келтіреміз деп ойлаймын. Қазақстандық диқандар егін шаруашылығы бойынша тәжірибе нәтижелерін сараптап жатыр. Биыл республика бойынша 9 шаруашылық жаңа технологияны сынақтан өткізеді. Егіншілер тәжірибелік алқаптарда өнім түсіммен тұқым сапасының әлдеқайда артқанын байқап отыр. Дәл егін шаруашылығы орталық Қазақстан фермерлерінің арасында жиі талқыланып жүрген өзекті мәселелердің бірі. Қазір жаңа технологияны 9 қазақстандық, соның ішінде 2 қарағандылық шаруашылығы сынақтан өткізіп жатыр. Тәжірибелік алқап көлемді жерді жуықтап алса, 40-тың шамасындай, ал біздің жерлерде 20-25 центнердей болады. Біз тыңайтқыш енгізу нормаларын арттырдық. Бізге 30-40 келі аз екеніне көзіміз жетті. Қазір 200-300 келіден астам жоспарланып отыр. Дәл егін шаруашылығы топырақтың терең және нақты сараптамаларына негізделеді. Дәстүрлі технология бойынша 75 гектар жерге бір сараптама жасалатын. Бүгінде әр гектардан үлгі алынады. Бұл қажетті тыңайтқыштардың құрамы мен мөлшерін жерді өңдеудің амал тәсілдерін дәл анықтауға мүмкіндік береді. Дәл егіншіліктің элементтерін кіргізу барысында біз бірінші топырақтан анализ алдық. Анализдің көрсету бойынша азот пен фосфордың деңгейі өте төмен. Яғни бұл неге бидайдың сапасы төмен, өнімділігі төмен деген сұраққа жауап береді. Сондықтан қазіргі мына қолданып жүрген себу комплекстері бұл тыңайтқыштың негізгі көлемін енгізе алмайды. Сондықтан жаңа техника керек. Енді топырақты қалыпты жағдайға келтіру үшін арнайы баптау әдістері мен техника қажет. Бұл өз кезегінде Қазақстанда жасап шығарылады. Әзірге алғашқы техника жиналып қолданысқа берілді. Бұл бірден екі мәселені шешеді. Нақтырақ айтсақ, топырақ тығыздығын жойып, оны қоректендіреді. Келесі жылы отандық техниканың жаппай өндірісі жолға қойылады деп жоспарланып отыр. Айнұр Абдиева, Сайлау Илков, Асан Демесбаев, Қарағанды облысы, Хабар 24. Шығыс Қазақстан облысының жерімен отырған шаруалары жаңбырлатып суару әдісіне ден қоя бастады. Мәселен, Көкпекті ауданында өткен жылы 2 бірдей ірі шаруа қожалығы дәл осындай құрылғы сатып алып, биыл шалғынды алқаптарын сонымен суаруды бастап кетті. Өткені диқандардың айтуынша жердің ылғалдығы төмен. Сол себепті қолдан ылғал беруге көшкен абзал дейді олар. Аудандағы Теректі шаруа қожалығы өз қарамағындағы канал суын үнемдеу мақсатында 130 гектар жоңышқалы жерге жаңбырлап суару машинасын қолданады. Бір айналғанда 15 гектардан астам аумақты қамтиды. Былтыр гектарына 20 центнер шөп жинаса, биылғы көрсеткіш бұдан 2 есе артық. Болашақта 60 центнер алу мақсаты тұр. Қожалық мүшелері 25 миллион теңге тұратын қондырғы көп ұзамай өз құнын ақтайды деген сенімде. Бір апта бұрын жоңышқа жиналды. Енді мынау уже екінші суғарым кетіп жатыр бізде қазір. Енді осы суғарымнан кейін одан да жақсырақ бір алатын деп үміт бар. Бәрі автоматты бір кнопканы басасыз, өзі іске әленіп тоқпен бәрі. Шығыс Қазақстан облысындағы өндіріс орындарына 21 миллион теңге айыппұл салынды. Экологиялық департамент мәлімдеуінше, бұл кәсіпорындар мен зауыттардың ауаны шектен тыс ластауына орай белгіленіп отыр. Жыл басынан бері табиғат қойнауын пайдаланған 66 өндіріс ошағы тексерілді. Табиғаттан көл көсір пайда көріп жатқан алпауыт зауыттар экологиялық заңнамаларды белшесінен басып, лас қалдықтар шамадан тыс бөлінген. Осылайша 166 әкімшілік жауапкершілікке тарту туралы хаттама толтырылды. Табиғат жанашырларының айтуынша тіпті кейбір мекемелер дәлелденген айыппұл көлемін төлеуден үзілді кесілді бас тартқан. 83 штрафы из них были оплачены. Айыппұлдардың 15 миллион теңгесін өндіріс орындары өз еріктерімен төлеп шықты. Алайда келіспегендер де болды. Осылайша 3 миллион теңгеге жуық сома сот шешім арқылы мәжбүрлі түрде өндірілді. Сондай-ақ 39 кәсіпорынға табиғатқа келтірілген зияндар үшін 102 миллион теңгені өтеуге талап жолданды.
Солыс Казахстан облысында жаңа оқу жылына өңірдегі мектептер қызу дайындалып жатыр. Қазіргі таңда білім беру мекемелерінде жөндеу жұмыстары қарқын алды. Биыл бұл мақсатқа нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасымен жергілікті бюджеттен жалпы сомасы 435 миллион теңгеден астам қаржы қарастырылып отыр. Аталған қаражатқа 30 мектепте ағымдағы және күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Атап айтқанда білім ошақтарының шатырлары, терезелері мен жылу жүйелері жаңалысына алмастырылады. Онымен қоса Петропавл қаласында екі бірдей мектептің құрылысы басталды. Жалпы айтуға жет, жаңа оқу жылында оқушыларды 494 мектеп қабылдайтын болады. Шахарда 900 және 600 орынға шақталған мектептің құрылысы жүріп жатыр. Мұнымен қоса министерлік тағы бір жобамызды мақұлдаса, үшіншісін тұрғызу жоспарымызда бар. Олда 900 орындық болмақ. Осылайша 2020 жылға дейін біз қаладағы үш ауысымды мектептердің мәселесін түбегейлі шешуді ойластырып отырмыз. Ақтау көшелеріндегі қарапайым шамдар энергия үнемдеу шлампыларымен алмастырылады. Былтыр пилоттық режимде бірнеше шамдар ауыстырылған болатын. Ал биыл екі ай ішінде барлық 7000 шамды ауыстыру жоспарланып отыр. Бұл жүйе толығымен автоматтандырылады, яғни тәулік уақытына қарай жарықты реттеуге болады. Мамандардың айтуынша, бұл энергия қоры мен коммуналдық қызметтерге жұмсалатын шығынды 60%-ға дейін үнемдеуге мүмкіндік береді. Болашақта мұндай ақылды лампаны облыста жаппай орнату жоспарда бар. С одной стороны, это біріншіден бұл жасыл экономика жобасы, екінші жағынан цифрландыру, ал үшіншіден инвестициялар, өйткені бұл жобаны жүзеге асыруда Қытай, Ресей мен отандық компания инвесторлар тартылды. Бірінші тамыздан бастап Бурабай курорты аймағын аралау ақысы 50%-ға дейін арзандайды. Бұл жеңілдік Бурабай пас бірыңғай турист картасын қолданған қонақтарға ғана беріледі. Картаның электронды нұсқасы да бар. Ол үшін Бурабай сети пас сайтына кіріп, қай бағытта саяхат жасағыңыз келетінін таңдайсыз. Мамандардың айтуынша, араларына нысандар қатары көбейген сайын жеңілдік те молынан беріледі. Бұл әсіресе шетелден келген туристерге өте ыңғайлы болмақ. Себебі олар үйлерінде отырып өз сапарларын алдын ала жоспарлай алады. Әрі оларға электронды маршруттық парақтан бөлек Бурабайдың жергілікті картасы мен Қазақстандық байланыс операторларының сим-картасы да беріледі. Жалпы қазір Бурабай курорты аймағында туристер тамашалай алатын 29 экскурсиялық бағыт бар. Бурабайдағы визит центрді көре алады, және де Үкілі Ыбырай жолымен экскурсиясы, және Кенесары хан үңгірі, Абылай хан алаңы, және де оған қоса биыл ашылған Ботай Бурабай этно музейі де қосылады. Алматы облысының Ұйғыр аудандағы Подгорный жазғы сауықтыру лагерінде өрт қауіпсіздігіне арналған оқу жаттығу өтті. Мақсат төтенше жағдай туындаған кезде қауіпсіз жерге көшу және суға түсу ережелерін түсіндіру. Жазғы демалысын лагерде өткізіп жатқан оқушылар еліміздегі барлық балаларға арнап флешмоб ұйымдастырды. Олар шартты түрдегі өртті сөндіру операциясына қатысып, құтқарушылардың ақыл кеңесін тыңдады. Алматы облысында 31 жазғы сауықтыру лагері бар. Онда жаңа оқу жылы басталғанша 350 мыңнан астам оқушы демалатын болады. Облыстың мектеп маңындағы жаздық лагерлерде, сауықтыру лагерлерінде өрт қауіпсіздігі тақырыбында балалардың қатысуымен әртүрлі акциялар, дәрістер, сурет салу конкурстары, өрт тактикалық жаттығулар өткізілді. Тыңдаушыларға өрт және басқа да төтенше жағдайлар кезінде іс-әрекеттер және олардың төтенше жағдайлардың болуы мүмкін салдары туралы толық түсіндіріліп жеткізілді. Осы сатқа кеп түскен жаңалықтар легі осымен тәмам. Келесі қазақ тіліндегі жаңалықтар топтамасымен Астана уақыты бойынша сағат 13:00-де таныс боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.